Қошқарымызды соямыз. Одан кейін ана бес нені, қой болған жоқ әлі, қозы ғой, соямыз, айбай, сатамыз, соямыз деп ғой. Оларды сатып жібереміз, ақша керек деймін да. Сиырымыздың бұзауы бар, осындай бөпесі. Чу, қыз. Чу, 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 чу. Мына жаққа баяғыда папа бар кезде, баяғыда болғанда, енді 3 жыл болды ғой кеткеніне, папа бар кезде жоңышқа кеткен. Огород жаққа, аяқ жаққа су келмейді, бұл жақтың бәрін жауып тастаған. Ана жақтағы жерлерді сатып алған, ал жаққа су келетін жерлердің бәрін үкімет. Су келмей қалды, бірақ сонда да, ей, мына сиырдың. Осылай жем, қауын, нан үйдегі жібітіп, араластырып береміз. Мына кісі өзі қалды. Бұған да турап беретінбіз, қауынымыз таусылып қапты. Бүгінге бұған ештеңе бермейміз. Болды, біз кешке күнде өстіп мал.